Ölüm şalgıdan duğan yer, anaşımın ak sütü. Biz Talgar Jogoru Medicinalık Kolejinin 103 emdeuvchi top studentleri oku okuştar jobası ayasında tağındap alğan taqırıbımız Menin kalam, audanım, aulum atı taqırıbı tağındap aldık. Ər bilim alışı özünün audan, aul mahtan etedi. Мен Алматы қаласы Талғар ауданының тұрғынымын. Біздің Талғар қаласы өте тәуелді аймақтардың бірі болып саналады. Және де біздің Талғар қаласында көптеген батырлар шыққан болатын. Олар Тұрар Рысқұлов, Бауыржан Момышұлы деген сияқты батырлар шыққан. Және де біздің Талғар қалашығында кезінде Талхиз қалашығы орналасқан болатын. Мен Түркістан облысы Бәйдібек ауданы Ағмешт ауылында дүниеге келген. Біздің ауылымызда Ағмешт үңгірі бар. Бұл Ағмешт үңгірі ақтастармен құралған десек те болады. Және де бұл Ағмештің ішінен қарайтын болсам, ең төбесіндегі үңгірдің іші күйіз үйге ұқсайды. Және де бұл Ағмештің үңгірінде ең төбесінде сулар тамшылап, үздіксіз тоқтамай тұрады. Және де көптеген туризм саласы да дамыған десек те болады. Және де бұл Ағмештің үңгірінен Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі келіп осы Ағмештің үңгіріне таңғалған болатындығын. Және де бұл Ағмештің үңгіріне көптеген жастармен жас отбасылар келіп, осы жаққа мінәжат етіп, және де сол үңгірде қонған болатын. Және де бұл Ағмешт үңгірінің көптеген аңыздары бар. Және де сол аңыздарда осы батырлар қалмақтармен соғысып жатып, нөсер жауын болады. Сол нөсер жауында осы батырлардың барлығы сол жерде намаз оқып, және де сол жерде аттарын сол жерде қойып, және де сол жерде түнеген болатын. Және де сол үңгірге сол сарбаздардың атын қоймақ болады, және де оған бір батыр қарсы болып, бұл Ағмешт үңгірі бізді қазіргі таңда қалмақтардың есінен қорғап, және де бізге пана болып, және де намаз оқитын жеріміз болып табылғандықтан, және де бұның Ағмешт үңгірінде көптеген ақ тастар болғаннан кейін бұны Ағмешт үңгірі деп аталған екен. Қазіргі таңда бізде Ағмешт үңгірі мықты дамыған туризм саласындағы жер десек те болады. Мен Алматы облысы Райымбек ауданы Нарынқол ауылында тұрамын. Мен сол жерде туып өскенмін. Нарынқол ауылының табиғаты өте керемет. Ол жердің тұлғалары бүкіл Қазақстанға танылған. Мәселен, ол жерге жаңағы Райымбек батырды, және де Мұқағали Мақатаевты, Бердібек Соқпақбаевты алуға болады. Дәл қазіргі уақытта Нарынқол ауылында Бердібек Соқпақбаевтың 11-ші мектебі ашылды. Мен көбінесе Нарынқол ауылының табиғатымен тамсанамын, мақтанамын десем де болады. Райымбек ауданы Қызылшекара ауылында тұрамын. Ол Нарынқол ауданынан көптеген ақындар шыққан. Ол Нарынқол ауданында Байынқол деген өзен бар. Мысалға келтірсем, қазіргі Нарынқол ауданы Қарасаз ауылынан Мұқағали Мақатаев атамыз шыққан. Сол кісінің бір өлеңін айта кетсем. Отан, Мұқағали Мақатаев. Отан, отан, сен болмасаң нетер ем, мәңгілікке бақытсыз боп өтер ем, өмірден бұл өксіңменен кетер ем. Құс ұясыз, жыртқыш үнсіз болмайды, отансыз жан өміріне оңбайды, өзін өзі қорлайды да сорлайды, тірі адамға сол қайғы. Күн көреді, әкесіз де анасыз, өмір сүрер, әйелсіз де баласыз, ал отансыз нағыз сорлы панасыз. Білесің бе сен отанның не екенін? Екі отан жоқ, әрине жоқ екі өлім. Біз Жазиралы Жаркент қаласының тумасымыз. Жаркент қаласы жеті өзен, жеті арасан және жеті көл мен таудың арасында орналасқан. Оны кейде Құлжа қақпасын күзеткен Жаркент қаласы деп айтады. Жаркент бұрын ұсақ қолөнершілермен сауда-саттық қаласы болған. Жаркент қаласының бір ерекше жері Уәлібай мешіті. Уәлібай мешіті шегесі салынған мешіт ретінде танылған. Жаркент қаласы Қытаймен шекаралас болып саналады. Және де тағы да қосалып кететін болсам, біздің Жаркент қаласында киелі жерлер көп. Соның бірі киелі ағаш. Ол киелі ағаштың Жаркент тұрғындары әулие ағаш деп атап кеткен. Ол ағаштың тамыры жеті адамның құшағына да сыймайды. Бұндай киелі ағаштар біріншісі көрші Қытайда, екіншісі Меккеде, үшінші осы Жаркенттегі әулие ағаш болып саналады. Және де тағы да қоса кеткен болсам, бұл Жаркент қаласында көптеген жердің түкпір-түкпірлерінен осы ағашын іздеп келіп, өзінің ауру сырқауларын жазып кетеді. Алматы облысы Есік қаласы
Есік қаласына келетін болсақ, бізде Есік қаласы өте көне қала болып келеді. Есік қаласында көптеген тарихи мұражайлардан обалар, басқа да көне заттар табылған болатын. Есік қаласына келетін болсақ, баяғы осы Жібек жолы Есік қаласынан да өткен деуге де болады. Есік қаласына мақтанатын бізде алтын адам болсақ болады. Алтын адам осы біздің Есік көлінің сол жағында өте сол жақ жағалауында табылған. Оны бізде өте атақты археолог Кемел Ақышев тапқан болатын. Есім ханнан бастап алып 14-15 жылы 14-15 ғасырлар бұрын Қожа Ахмет Яссауидің Әмір Темірдің қалауымен Қожа Ахмет Яссауидің кесенесінің іргетасы қаланған болатын. Бұл жерде тек Қожа Ахмет Яссауи ғана емес, Бөгенбай батыр, Қақ Назар ханды мықты батырларымыз бен ақындарымызға келіп осы жердің өз үлесін Қазақстанның атын тек Түркістанның ғана атын емес, күллі қазақ атын бүкіл әлемге танытты десек те болады. Біздің заманымыздан бұрын 1000 жылдықта бұл жерде Андроф мәдениеті дами бастаған десек те болады. Мен Семей қаласының тумасымын. Мен Семей қаласының табиғатымен және ұлы тұлғаларымен мақтанамын. Семей қаласында Абай Құнанбайұлы және Шәкәрім Құдайберді сынды ұлы тұлғалар дүниеге келген. Абай Құнанбайұлының бір шумақ өлеңін айтып кетсем. Абай Құнанбайұлы қыз. Ақ киімді денелі ақ сақалды, соқыр мұқал танымас тірі жанды, үсті басы ақ қарау түсі суық басқан жері сықылдап келіп қалды. Топырағынан аңқыған туы.